Ендігі ата-аналар жиналысына салып, анаға үлкен ескерту жасаймыз. Апай, олар семьясымен таза қазақтарға үнемі кешігіп жүрген. Ертең анасы да кешігіп біледі. Өзін заң айтқыңыз келмей қалады. Е, апай, одан да басқа мектепке ауыстыра салайық, сыныбымыздың абыройын түсіргенше. Е, апай мен Рома келісемін. Әр мектеп жиналысында біздің сыныптың атын айтады. Үнемі кешігіп келетін кім? Арман. Бұзықтық жасап жүретін кім? Арман, сыныпты басына да көтеріп шулайтын кім? Арман, Ая, болды жетер. Оны мұғалімдердің өзі шешеді. Біз мектепке сабақ жоқ үшін келеміз. Апай, сабақты жалғастыра берсем. Эх, біреу Арманды қорғайды, ал біреу жек көреді. Бірдеңе болды ма? Мен енді қызықтан қалып кеттім. Сол үшін мектепке телефон алып келмеу керек. Ой, сабақтан қарағанда телефон қызық. Қайыршы шал кемпірден түсіп кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қорай. Апай, болдым. Қайталан басын екінші рет отыр. Неге мен кешікпеймін деп айта бере-берем, бәрібір кешігем ғой. Ая, осы сен неге Арманға тиісе бересің? Енді үнемі кешігіп жүреді ғой өзі. Негізі дұрыс айтасың, оған әдет болып кеткен. Қанша қаласа да солай кешігіп жүреді. Енді уақыт келе түзеледі ғой. Қыздар, не айтып жатсыңдар? Қызық бірдеңе айтып жатқан сияқтысыңдар ғой. Ойбану, сен телефонды қарап отыра берші. Айтпайсыңдар ғой, ә? Айтпасаңдар мақұл. Одан да біздің балдар 7 мартқа не сыйлайды екен бізге? Ой, не сыйлайды дейсің? Ручка мен дәптер ғой. Дәптер ручка бос шығыңды сыйламай ақ қойсақ жігіттер өздеріңде бар нәрсе ғой. Сана да жоқ қой ол. Отвечай одан. Нені сыйлаймын? Нені сыйлаймыз? Апайда бар ғой. Апайда сен ұмытпасаң болды. Сен еще нормально сыйлық беру керек, а то ұят болады. Ең болмағанда олар апайға дұрыс сыйлық берсе болар еді. Апайға біз де сыйлық беруіміз керек. Не береміз? Бірінші жігіттердің не беретінін біліп алайық. Ой, олар дұрыстап не береді дейсің? Қыздар, мен апайға мерси бере салам. Маған сабақ өткен ұнамайды. Сол үшін де. Ой, Бану, телефоныңды ойнап отыра берші. Жылына бір рет болатын мереке, неге соны? Дұрыстап өткізбіз керек. Енді не істейміз? Не сыйлаймыз? Жігіттер, аналарымызға жақсы сыйлық сыйлайық. Мамаларымызға әппақта сыйлаймыз ғой. Иә, папаларын ақша алып, мамаларымызға сыйлаймыз ғой. Не сыйлауға болады? Давай бүйтек, қолдан осы гүл жасайық. Е, айбек қумаш, ұятқа қалай өресің? Ең кіші сыйлық, қолдан мысалы сыйлық дейді ғой. Ең дұрысы, ең дұрысы ештеңе бермегеніміз. Баға алмайды ғой бізді. Олай болмайды, олар тек жылдарына бір рет төлейді ғой. Сабақ біткесін ақылдасайық одан. Е, менің идеям зор деймін. Е, қоя берші. Апай келіп қалмай тұрып, тезірек сыныпқа барайық. Апай ерте келсе де, біз кешігіп барсақ маған бәрі. Көресің, ертең біздің балдар қолдан жасалған гүл сыйлайды бізге. Тура да тұр. Ай, шашы! Ай, шашы! Тосын. Арман. Ау. Сен сыныптастарымыздың сөзіне мән берме. А, жоқ, ештеңе етпейді. Бірақ сенің кешігіп келуіңде дұрыс емес. Иә, оны өзім де білемін. Ендігі жол кешікпеуге тырысамын. Мен саған сенемін. Онда кеттік сыныпқа. Ау, балалар, сегізінші наурыз жақындап келе жатыр. Иә, апай, біз қыздар болып күтіп жүрміз.
Ал жігіттер, 8-ші наурызға концерт ұйымдастыруымыз керек. Туу, апай тағы да концерт пе? Апай, концерт істемей-ақ қойсыншы. Сыйлық алсақ та жетеді бізге. Концерт деген бір проблема ғой, оның үстіне тек жігіттер болса. Концерт емес? Апайды тыңдап түсінесің. 8-ші наурызға арналған концерт жыл сайын болады. Бұндай іс-шаралар жылда ұйымдастырылып тұрады. Сол себептен көп сөзді көбейтпей, ертеңнен бастап жігіттер концертке дайындалыңдар. Жарайды, болды. Сабағымыз бастайық. Жігіттер, сендерден қызықты концертпен әдемі сыйлықтарыңды күтеміз. Иә, көңілімізді қалдырмайсыңдар деп үміттенемін. Ой, біз қашан сендердің көңілдеріңді қалдырамыз едік? Алдыңғы жолғы сыйлықтарың естеріңде ме? Қандай сыйлық еді? Менің де есіме түспей тұр. Әрине естеріңде болмайды. Өткені алдыңғы жылы сендер бізге ешқандай сыйлық берген жоқсыңдар. Біздің сол кезде қатты көңіліміз қалған болатын. Ол кезде әлгі... Сондай оқып алды ол кезде, бұл жолы қайталанбайды. Иә, осы жылы бәрін күші ұйымдастырамыз. Жақсы, сендерге сендік онда. Жақсы, біз кеттік. Иә, қайтыңдар, ертерек миымыз ашты. Концертте қандай өнер көрсететін болады? Өзім де білмеймін, не істесем болады. Ана поэзиясын оқысаңшы. Ол жақта аналарымыз да болады ғой. Менің қолымнан келеді деп ойлайсың ба? Сенің қолыңнан келеді, мен саған сенемін. Рахмет. Онда мен кетейін. Әкем күтіп қалған шығар. Бүгін алып кетеміз деген. Жақсы, сау бол. Алдында пазар болға дайындалы жатырсыңдар ма? Не болды сонша дайындықты енді ғана баса жатырмыз. Сон айтамда әлі-ақ үйеніп кетеміз. Мына түрлерімен үлгересіңдер деп ойламаймын. Поэзия
Сияна жаман оқыдым ба? Жоқ, бірақ та сәл дайындық керек. Сол кезде бәрі керемет болады. Уақыттан жетпей қалмайды ма? Біз үлгереміз, айналып. Сендер бізге не, сенбейсіңдер ме? Мына түрлерін мен үлгересіңдер деп ойламаймын. Апай айтқансын, бұл іске кірісіп жатырмыз. Әйтпесе болсын, бізге не керек бар? Сондықтан миымызды ашып құрыңдаршы сыныпқа. Жай, жай, айналайын, не болды саған? Қазір барамыз сыныпқа. Санжик дұрыс айтады, миымызды ашып жібердіңдер ғой. Ендеше біз кеттік, енді бізге сөйлемеңдер. Москва. Суринамды, Суринамдамындар, Суринам. Суринам. Естіңдер ма? Біздің жігіттердің дауыстары шықты ғой. Бізге ренжіп отыр. Қана жай түрлеріне. Не істейміз? Солай жүріп кетіп отыр. Қыздарды қатты ренжітіп алған сияқтымыз. Біз емес, олар өздерімен өздері ренжіп жүр ғой. Енді олар бізден жақсы сыйлық, күшті қызды күтіп отырса, ал біз болсақ оларға қатты ауыр-ауыр сөз айттық. Ренжітіңдер, екеуін ренжітіңдер, біздің түкке наны жоқ. Иә, айдоса қосыламын, біз ренжітінде ештеңе істемедік. Қыз деген нәзік болады, көңіл деген бар. Олар тіпті кішкентай сөзде жүректерін алып қалады. Сен не, олар ғашық болып қалдың ба? Не оттап отырсың? Есен, не деген тұр? Ту, қойыңдаршы болды. Одан да оларға сыйлықты бүгін алып, ертең табыстайық. Сонда концертқа жақсы көңіл күймен келеді. Қанша дегенмен жылдарына бір рет келетін мерекелер ғой. Мүмкін арманында ойы рас шығар. Не ойларың бар? Так, мен әпкем әшекей бұйымдарды жақсы көреді. Демек, оны қыздарды жақсы көреді. О, менде бір ой бар. Онда қыздардың барлығына әдемі білезік алайық. Не отырсың онда? Кеттік дүкенге. Кеттік. Айттым сіздерге, арманды қоспай кеттедің. Өздерің кінәлісіңдер. Енді тұрып бекерден бетер, уақытымызды құртып. Ол болып кәсіз ауырға, дүйсенбі болды. 10 минут, сәтсенбі болды, 30 минут кешігеді. О, міне, өзі де кешігіп кетті. Жігіттер, кешіріңдер, кешігіп қалдым. Қанша кешігіп тұрсамды кешіге берем. Айтпасаңда өлеміз. Не істейміз, не аламыз? Олар да барып, кішкентай бала қайда мереке? Сол осы Сараны айтсай, күні бойы не істей артыңыздан келіп, не істей жүрсің, не алдыңдар деп қайта-қайта сұрай береді. Давай оған бетек, типа оянчу екке айтып, біз подарка алдық, оған жоғалтып алдық деп, типа айтамыз, не деп, жоғалтып алдық дейміз, оған подарка өмек қойырып. Зор идея бар емес пе, мен оның эмоциясын көргім кетіп тұр. Әй, жігіттер ай, Сара осы екеуін екенді біліп қойса, 7-ші майда сыйлықсыз қалдырмасын. Олар екен ғой. Бірақ біз оның сыйлығына қарап қаппыз ба? Давай, давай, кейт деген жазу бар ғой. Қойшы, несі жұзық, нан қашы ойылар. Жақсы, жаңа. Ма ойылар мен бей. Жақсы ғой. Жоқ, ма ойылар мен. Сыныптай қоямыз. Сыныпқа қоямыз ба? Сыныпқа қойсақ, ертең сабақты көріп көрмей ма? Көріп қойатын сияқты, оданша. Күзетші жанына қойып кетейік. Күзетші жанына қоясаш, аты апайда ұрсы естіп тұрға шама жоқ. Жарайды. Есем үшін де мал өттірсіз. Есі бір қол жоқ қайып, әрі жүріп кетесіз. Кет бір десіз сіңа. Қыздар, кеше біз сені ренжітіп алдық, бізді кешіріңдерші. Я, бәрлігіна мен кінәлімін, артық айтпауым керек еді. Көреміз енді ойланып. Сендерді концертке көңірді келсін деп, сыйлықты қазір бергіміз келіп тұр. Солай сендердің реніштеріңді басқымыз келді. Арман. Вау! Не мынау? Бізді мазақ қылып тұрсыңдар ма? Осы алған сыйлықтарың?
Басқа нәрсе болған? Айтарға сөзім жоқ, ұялмайсыңдар ма? Арман, мына ішінде сыйлықтар қайда? Мен қайдан білейін? Не тұрсыңдар, кеттік іздейік. Мә, жігіттер, бұл жолды жарытпаңдар ғой. Не тұрсыңдар, қайдан іздейміз? Осы мектепте шығар, басқа қайда болған ол? Кешірім сұраудың қажеті жоқ, қате бізден де кетті ғой. Арада түсініспеушіліктер болды, оған да өзіміз кінәліміз. Бәрін қойындашы, қате қалай өтті? Ұнады ма? Ақсыйлық ше, ұнады ма? Барлық ұнады, сендерге ризамыз. Иә, естен кетпейтін мереке болды. Ең бастысы сендерге ұнаса болды. Ал бұл мерекені аман есен өткізіп, енді 7 мамыр келе жатыр дегендей. Сендер әскерге барып отан қорғанын ұқсыңдар ғой. Сол үшінде іште түспесеңдер де болады. Солай ма, қыздар? Иә! Yeah. Біз бұл мерекеге қанша дайындалып едік қой? Айттым ғой, бола бізге бағалар.